Ерназардың ауылына келіп қалдым. Не істеп жатыр екен ол? Мына машинасын алысқа тығып қойыпты, ё-моё. Не істеп жатыр екен Ерназар? Жарайды. Мына есігіне алға шығып тұр. Ей, Ерназар қаяқта? Ей, чё-то мына жерлерді жауып тастаған ба? Ё-моё. Чё там, Ерназар? Хе, чё там? А, чё там, мен қалайсың, амансың ба? Жақсы. Не yapıyorsun біздің ауылда? А, тек қонаққа келуге болмай ма? Жақсы. Болады ма? Иә, чё там? Сен істер кірер неге? Видео қостым мен. Болды, болды. Бірінші достар, сендермен болған мен Нұрко. Короче, достар, бүгін біздер дейтін деп айтпай ақ қояйын. Бірақ достар, мына Ерназар что-то подозрительный ше, достар. Қарашы, маған қараңдар. Бірдеңе жасырып тұрған сияқты. Ей, бірдеңе жасырып тұр, мынау. Әлі түсінбедім. Мына жақта қарайшы қазір. Ей, Нұрко, ей, ей, құпия бұл. Сюрприз ғой, сюрприз. Достар, ё-моё, көрдіңіздер ма, достар? Мана ұятсыз екен. Е, жарайды онда. Е, тамақ бар ма? Видео түсіріп отырсың ба? Ай, әшейін алдында. Бағана топырақ төгіп кеткен. Кеше қатып қалған ғой анау. Нанның. Нан жейтін. Сындырмайсың. Не? Жарайды онда. Кім мынау, е? Ау? Кім? Тоқта, тоқта, тоқта. Немене? Это подозрительно. Точка, мына жақтысың. Вот. Тоқтана. Тиіспе қой. Нұрко. Тиіспе дедім. Достар, мынау. Ойнап жатыр ма? Не болды? Жоқ, мынау не қас? Қайтпайсың ба сен? Жоқ. Мен қонам деп отқан сияқты негізінде. Қонбайтын болдым ау. Қайтадан ойлап қоям. Ей, неғып жүрсіңдер, ей? Олар менің ауылым. Местечко, достар. Неше? Ей. Бас істемейді. Лама. Жоқ, достар, бас істемейді ана. Мен өйткені болмайды, ана қаз болып кеткен бір ми істемей қалған келе жатыр. Достар, білмей ақ қояйын. Нұрко, сен жүр. Е, машинаны берші. Жүріп қайтайын. Хотя бы. Кілт берші. Кілтін берсей. Ала бер. Ішінде. Ішінде. Достар, короче, мен қалаға емес, бір достар, мен менде бір идея болып тұр ше, достар. Мына жерлерде бір қалып қаламын да ше. Потом бір түнге қарай мына жаққа келемін ғой, тонап кетемін. Тонаймын да, потом не істеп кетемін, достар. Так, тонап кетемін. Ё-моё, достар, короче, біздер дейтін Ерназардың қайтадан барайын деп жатыр, достар. Анау жасырып жүр бірдеңе ше. Мынандай заттарын да болдым, достар. Киркамен ана жағын қазам. Кирканы дұрыс ұстай беруіне керек ше. Ана жерін, достар, қазып барамын. Ана ұйықтап қалдым ба десеңші, қарайшы. Қуанышар, күн батып келеді уже. Салып қояйын, достар. Ё-моё! Ей, не істеп жатсыңдар? Достар, ана келе жатқан сияқты ше. Келеді. Нұрко, құтқарсаң, құтқар бізді, мынау Ерназар маньяк. Бізді құтқаршы. Жарайды, давай, қашың. Да, достар. Я, құтқарсай, Нұрко. Абайла, ол да сені атып тастауы мүмкін. Бізді қамап қойды бүкілімізді. Сен оған бастысы тұра берме. Тоқта, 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 тоқта. Идиш бар. Келе жатыр, келе жатыр. Түш, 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 түш. Не қылады? Ой. Шығып келейінші. Так, стол. Так, достар, анау. Достар, анау кім, достар? Білмеймін. Ана Ерназар шамал бас істемей қалды. Түш, түш, достар. Ё, достар, келе жатыр ол. Түш, түш. Тұрайын, достар. Достар, тоқта. Мынар ана ол. Сука, артынан ұрын. Ашсаңдаршы. Ой, үйге кірейін. Анау. Достар, келе жатыр анау. Базар жоқ. Тек қалатын сияқты, достар. Сындырып алдым байқамай. Достар, Сендер қалай? А, тупой. Қап. Достар. Бас істемей не болmuş анау? Да барамын да, достар, кәдімгі. Мынада критик бар еще ше. Е, қаз. Естімін түсіндің? Е, сен барлығын, барлық құпиямды біліп алдың, е. Асан жетті. Сен. Е, Достар, короче, Ей, Ерназардан отпуска айтасаңдар. А, кетіп. Ойнайтамын, достар. Е, жедел айтыңдаршы. А? Я, Нұрко, Франко, Франко, Нұрко, Франко. Ерназар, әне саған пранк қорқытып. Ха-ха-ха-ха. Е, жедел, молодец, жақсы ойнап шықтың, е. Е, жетер. Құтқарыңдар деп айқайлап қояды еще. Ма, ей, Шығыңдаршы, жедел, бізге, бізге. шығыңдар. Сен ишак, бізге өлтіріп тастаймын сені. Е, Нұрко, артың тоқ. Нұрко, артыңды қара. Ондай Ана жоқ, саптары. иттіріп тұрған жоқ. Менде ондай зат шықпайды. Менде ондай болмайды. Негізінде. Қорыққаннан туған жоқсың ба? Мә, қорыққан жоқпын негізінде. Просто өлтіріп тастадым. Короче, достар, бізде дейтін осындай видео болды. Видеоны сол лайктарын басып, арнамызға тіркелеміз. Айтпақшы, амандасайық қазір. Е, тупой, өлем, өлем, өлем қазір. Қазыбектер, Достар. ассалаумағалейкум дер. Короче, достар, давайте.